Sokrat hakimning sözü. Bir günü Sokrat hakim bir Aristodem degen qalım şakirtine Quday Tabaraka va Tağalağa qulşuluk qılmaq turasına aytqan sözü. Ol özü qulşuluk qılğan külüş et. Ey Aristodem, eş bir adam bar mı senin bilüwinşi qılğan önörleri sebepti adam tanırqauğa ılayıqtı dey. Ol aytta. Tolıp jatır qazret. Birinin atına taş dey. Гомерге бәйчіліктегі себепті, Софокльге трагедиясы себепті, яғни біреудің сипатына түспектік. Зевсиске сүретшілігі себепті таңырқаймын деп, соған ұқсас неше онан басқа өнерлері әшкіре болған жандарды айтты. Олай болса, кім артықша ғажайып болуға лайықты, жансыз, ақылсыз, Құр пішінді жасайтығын сүретші ме, я жан иесі, ақыл иесі адамды жаратушы ма дейді. Соңғысы лайықты дейді. Бірақ ол жаратушы жаратты. Өздігінен кез келіп, солай болып кетпей, басынан біліп істеген хикметімен болса дейді. Жә, пайдалы нәрсе дүниеде көп. Бірінің пайдасы көрініп, білініп тұрады. Ал кейбірінің пайдасы анық білінбей. Соның қайсысын хикмет көресің дейді. Әрине, әшкере пайдаға бола жаратылғанын қихмет десек керек дейм дейді. Жә, одай болса, адамды жаратушы Хавасы Хамса Захри бергенде, тахкик ойлап олардың пайдасының барлығы түгел оған мұқтаж боларлығын біліп, бергендігі әшкере тұрмай. Әуелі көзді көрсін деп беріпті. Егер көз жоқ болса, дүниедегі көрікті нәрселердің көркінен қайтып ләззат алар едік. Ол көз өзі нәзік болған себепті. Керегіне қарай ашып, жауып тұру үшін қабақ беріпті. Желден, ұшқыннан қаға берсін болу үшін кірпік беріпті. Маңдай теріні көзден қағып тұруға керек болғандығынан, басқа тағы керегі бар қылып, қас беріпті. Құлақ болмаса, не қаңғыр, не дүңгір, жақсы үн, ән, күй ешбірінен ләззат ала алмас едік. Мұрын ес білмесе, дүниеде болған жақсы еске ғашық болмақ, жаман естен қашық болмақты қолымыздан келмесе. Таңдай, тіл, дәм білмесе, дүниеде не тәтті, не қатты, не дәмдінің қайсынан ләззат алар едік. Бұлардың бәрі біздің пайдамыз емес пе? Көзді, мұрынды, мұндай ауызға жақын жаратыпты. Ішіп жеген асымыздың тазалығын көріп, есін біліп, ішіп жесін деп. Бізге керегі болса да, жеркенерлік жер бар тесіктерді, бұл бастағы ғазиз білімді жерімізден алса апарып тесіпті. Мұның бәрі хикметпен біліп, істелгендігіне дәлел емес пе депті. Сонда Аристодем тахкик ойлап тексергенде, адамды жаратушы артық хикмет иесі екендігіне, хәм махаббатты бірлән жаратқандығына шүбәсі қалмады. Я, олай болғанда және не ойлайсың? Хәм мақлұқтарды жас балаларына елжіретіп, үйірілтіп тұруын көргенде, уа хәм мақлұқаттың өлімін шек көріп, тіршілікте көп қалмақтығын тілеп, іждихат қылуын көргенде, өсіп өнуінің қамда болудан басқа істі аз ойламақтары, бұлардың бәрі жұрт болсын, өссін, өлсін үшін. Солардың жаратқанда көңілдерін солайша ынтықтандырып қойғандығы, хәмінің бәрі жақсы көргендігінен екенін білдірмей ме дейін? Және, әй, Аристодем, қалайша сен бір өзіңнен, яғни адамнан басқада ақыл жоқты болесің? Адамның денесі, өзің жүрген жердің бір бейтімдей құмына ұқсас емес пе? Денеңде болған дымдар жердегі сулардың бір тамшысы емес пе? Жә, сен бұл ақылға қайдан ие болдың? Әрине, қайдан келсе де жан деген нәрсе келді де, сонан соң ие болдың. Бұл ғаламды көрдің, өлшеуіңе ақылың жетпейді. Келісті көрімдігіңе һәм қандай лайықты жарастықта законымен жаратылып, оның ешбірінің бұзылмайтығын көресің. Бұлардың бәріне таң ғажайып қаласың, хәм ақылың жетпей. Осының бәрі де кез келгендікпен бір нәрседен жаралған ба, яки бұлардың есі бір өлшеусіз ұлы ақыл ма?
Eğer akıl menen bolmasa, bulayışa bul hesabına, ölşevine oy jetpeytigin dünye, her bir türlü kerekke bolu jaratılıp, hem birine biri sebepben baylanstırıp, pendenin akılına ölşe bermeytigin mıktı körkem zakonga karatılıp jatat deydi. Ol aytta. Tahkik, bul aytkanının bir ras. Jaratuşu artık akıl yesekindigi mağlum boldı. Ол Құдайдың ұлықтығына іңкәрім жоқ. Бірақ сондай ұлық Құдай менің құлшылығыма не қылып мұқтаж болады деді. Аристодем, қат айтасың. Мұқтаж болмағанда да біреу сенің қамыңды жесе, сенің оған қарыздар екендігіңе де ұстаз керек пе деді. Аристодем айтты. Ол менің қамымды жейтігін мен қайдан білем дейді. Жа, олай болса, хамма мақлуққа да қара, өзіңе де қара. Жанды бәрімізге де берді. Жанның жарығын бәрімізге де бірдей ұғарлық қылып берді. Адам алдын, артын, хам осы күнін үшеуінде тек сойлап тексереді. Хайуан артын осы күннен де бұлдыр біледі. Алдыңғы жағын тексермекке тіпті жоқ. Хайуанға берген денеге қара, адам берген денеге қара. Адам екі аяғына басып тік тұрып дүниені тегіс көрмекке, тегіс тексермекке лайықты хам өзге хайуандарды құлданарлық, пайдасын көрерлік лайығы бар. Хайуанның бір аяғына сеніп, бір қанатына сеніп жүріп, бір өзіндей хайуанда құлданарлық лайығы жоқ. Адам өзі өзіне сенбесе, адамды да хайуан секілді қылып жаратса, еш нәрсеге жарамас еді. Хайванға сұлтан болуға ғана лайығы бар. Хайванға адамның ақылын берсе, монша шеберлік, монша дархарлық, бір-біріне қылым үйретерлік шешендік, салахият ол денеге лайықты келмейді. Қай өгіз шахар жасап, құрал, неше түрлі сайман жасап, сыпайылық шеберліктің үдесінен шығарлық қисыны бар. Бірақ адам баласы болмаса, ол ғажайып ақылда, және ғажайыппен хам жасаған денеге кіргізді. Монша салахият есі қиғалы, хикметпенен өзге қайымға сұлтан қылғандығына дәлел емес пе? Ол дәлел болса, адам баласын артық көріп, қамын әуелден Алланың өзі ойлап жасағанына да дәлел емес пе? Енді адам баласының құлшылық қылмаққа қарыздар екені мағлұм болмай ма?